Ала Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданында орталық аурухана жоқ. Ақтаудан 10 шақырым жерде орналасқан ауданда 180 мың адам тұрады. Емдом іздеген науқастар қалаға жатқызылады. Тұрғындардың айтуынша жергілікті әкімдік соңғы 5 жыл бойы жаңа аурухана салынады деп уәде беріп келген. Сапалы медициналық көмекке зәру науқастар облыс орталығы немесе өзге өңірлерге сабылуға мәжбүр. Мұнайлы өңірдегі демографиялық көрсеткіші жоғары аудан. Маңғыстауға көшіп келген оралмандар да осында қоныстанады. Сондықтан халық саны жыл сайын 10 мыңға өсіп жатыр. Тұрғындардың айтары бір, ауданға аурухана керек, қалаға қатынап шаршаған. Қанаға баруда қиындау болады. Кейде скорый шақыласың, уақытында келмей. Үлкен адамдарға қиындық болады да. Достың ретінде көріп отырсыңыз қазір жол талқан шығады. Бару керек, тағы келу керек. Жолдың шығыны бар. Пенсия соған бітіп қалады. Халық көп. Сол халықтың атына бұл жерден бір аурухана болса. Әне күн жаттық бір ай порталға дайындаймыз. Әне жерден орын жоқ әне қа барайық десек. Бұл жерден болса ешқандай қиындық болмайды ғой. Әкіметіміз дайындап береді, жата қоямыз. Тұрғындардың айтуынша Мұнайлыда медициналық нысан аз. Әзірге 7 амбулатория мен 8 емхана бар. Ал аурухана қызметі 2019 жылы қаладағы Арчимед клиникасына сенімгерлік басқаруға берілген. Мұнда 65 төсегін аздық етеді. Қазір ауданда тек күндізгі стационар ғана қол жетімді. Ал бір жылда 2600 науқас ем алған. Аудандағы емханада 14 орынды осы күндізгі стационар ғана бар. Мұнда күніне мамандардың айтуынша 50 шақты адам келеді. Кейде науқастарын кезек күтіп қалатын кездер болады екен. Таңертеңгі 8-ден кешкі 5-ке дейін екі медбике науқастарға осы жерде ем шара жасайды. Мұнайлыда кадр тапшылығы да сезіледі. Жас мамандар ауылға үйір емес, жеке клиникаға ауысып кетеді. Жалпы тегімдік дәрігерлер жетеу. Детский кардиолог, жанбалалар кардиологы, балалар инфекционисі, травматолог дәрігерлеріміз. Сонымен қатар, қазіргі таңда бізге ересектер эндокринологы жетіспейді, УЗИ маман жетіспейді. Қазіргі таңда бізге дәрігер тапшылығы Қызылтөбе дәрігерлік амбулаториясынан жетіспейді, және сонымен қатар Батыр дәрігерлік амбулаториясынан жетіспейді. Орталық аурухана салынатыны 5 жыл бұрын айтылған болатын. Тек биыл ғана сең қозғалып, 150 орындық аурухананың құрылыс жұмысы басталды. Биылға бөлінген қаржы 2 миллиард теңге. Жалпы келісімшарт құны 11-де 8 миллиард теңге деп белгіленген. Құрылыс ұзақтығы 10 ай деп белгіленген. Бұл жерде 6 негізгі блоктардан тұрады. Соның ішінде медициналық жабдықтармен жабдықталатыны 5 блок деп көрсетілген. Жер қазу жұмыстары бастапқы жұмыстары басталып кетті. Алдағы уақытта көпбейінді ауруханада перзентхана, жұқпалы аурулар бөлімшесі, балалар бөлімшесі, хирургия, терапиялық бөлімшелер болады деп жоспарланған. Мамандар Алматы, Нұр-Сұлтан, Қарағанды, Ақтөбе қалаларынан және Мұнайлыдан бітірген мектеп түлектері шақырылмақ. Сондай-ақ дәрігерлерді тұрғын үймен қамту жоспарланған. Ерма Шықбаева, Рент Үсөлиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.